Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, хабар арнасында жаңалықтар, студияда Қуат Ахмешанов. G-Global коммуникативтік алаңында көтілігін әрбір бастыма әлемнің 170 мемлекетмен 1 миллионын астам интернет пайдаланушылар арасында талқыға түседі. Атам жобасынан бастап, соңғы бүкіл әлемдік дағдарысқа қарсы жоспар секілді әлемдік қауымдастықтың қолдауына ие болған отандық бастамалар бірнеше тілге аударылып таныстырылған. Бұл жөнде G-Global халықаралық қатшылығының жетекшісі сенат депутаты Серік Нөгербеков орталық коммуникациялық қызметінің брифингінде баяндады. Қазірде жаһандық диалог алаңында Экспо 2017 көрмесі белсенді түрде талқылануда. Бұл ретте Қазақстан тұңғыш рет экспоға дайындық кезеңінде онлайн платформаны пайдаланып отыр. Еліміз үшін маңызды шараның негізіне насихаттау аясында онлайн экспо 2017 халықаралық байқауы ұйымдастырылып, 350 инновациялық жобалар ұсынылған. Оған отандық және шетелдік өнертапқыштар қатысады. Сондай-ақ жасыл көпір, жаңа жібек жолы сынды жобаларды жүзеге асыру бағытында кешенді шаралар атқарылуда. 22 мамыр күні 8-ші Астана экономикалық форум өтейін деп атыр. Осы форумның мазмұнды шараларын біз өткен жылы тамыз айынан бастап интернет платформада талқылап атырмыз. Бүгінгі күні 150 онлайн видеоконференция өтті. 8000-нан астам баяндамалар орналастырды. Қызу талқылау өтіп атыр. Елімізде дауыс берушілер саны артуда. Бұдан алдыңғы деректермен салыстырғанда олардың саны 159 мыңға көбейген. Осыған орай Қазақстан Республикасы орталық сайлау комиссиясы бүгін қосымша бюллетендер шығару туралы қаулы қабылдады. Естеріңізге сала кетейік, орталық сайлау комиссиясы 26 наурыз күні 9451 мыңнан аса сайлау бюллетенін шығару туралы шешім қабылдаған болатын. Содан бері жергілікті әкімдіктер сайлау комиссиялары мен мүдделі мемлекеттік органдар дауыс берушілердің тізімдерін қайта нақтылаған. Бірлескен жұмыс нәтижесі бойынша сайлаушылар тізімі артқан анықталды. Сондықтан орталық сайлау комиссиясы бүгін тағы да дауыс беру парақшаларын шығару қажеттігін жеткізді. Сонымен Қазақстан Республикасы президентінің сайлау үшін 9610 мыңнан аса сайлау бюллетені таратылатын болды. Одан өзге бүгін орталық сайлау комиссиясы шетелдік байқаушылар саны артқаны туралы мәлімдеме жасады. Соңғы деректер бойынша Қазақстандағы сайлауға 500-дей шетелдік байқаушы қатысады. Олардың 402-сі халықаралық ұйымдардан болса, қалған 98-і өзге елдердің бақ өкілдері. Олардың ішіндегі 65 байқаушы жақында ғана тіркелген. Осы күнге дейін бірде бір шағым түскен жоқ, бірақ атап кету керек, 28 өтініш келіп түсті. Олардың үштен бірінен астам сайлау заңнамасын түсіндіру бойынша, 4 республика президенттігіне дауыс түсу ниеті бойынша, 3-ші сайлау алдындағы үгіт жүргізу мәселелері бойынша, осы өтініштер бойынша, осы сайлау туралы заңға сәйкес бәріне осы өтініштің иелеріне түсініктемелер берілді. Ақштың Мэриленд штатында бір отбасының 8 адамы улы газға тұншығып көз жұмды. Марқұмдардың денесі жер үйлердің бірінен табылған. Қазір мамандар қайғылы оқиға қалай болғанын анықтап жатыр. Жергілікті полиция бөлімшесінің басшысы қаза тапқандардың жетеуі 6 мен 16 жас аралығындағы балалар екенін айтады. Түркияның батыс жағалауында заңсыз мигранттар мінген кеме апатқа ұшырап 4 адам қаза тапты. Мамандар 9 адамның өмірін арашалап қалған. Ақпарат көздерінің хабарлауынша кеме бортында болғандар Түркияның Бодрум қаласынан Грекияның Қос аралына келе жатқан. Сонымен қатар Түркияның жағалау күзеті елдің батысында Сириядан шыққан 51 босқын мінген кемені құтқарды. Соңғы кездері бұл аймақта мұндай оқиғалар жиілеп кетті. Ауғанстан, Пәкістан, Сирия мен Ирактағы қанды қырғыннан қашқан мигранттар Еуропаға өту үшін шекара асып жатыр. Бірақ көп жағдайда олардың сапары түрлі жағдайлармен сәтсіздікпен аяқталуда. Шығыс Қазақстан облысының Тарбағатай ауданына қарасты Шалғайдағы Құмкөл ауылында жаңа балабақша ашылды. Әлеуметтік нысан балапан бағдарламасы бойынша мемлекет пен жеке меншік әріптестігі негізінде іске қосылып отыр. Мал шаруашылығын өркендетіп отырған ауылдың іскер азаматтары енді кәсіптің бұл түріне де бел шешіп игере бастапты. Жыл соңына дейін осындай әдіспен тағы 4 балабақша ашылмақшы. Толығырақ осы облыстағы пенішікті тілшіміз Болат Көкенайұлының репортажында. Құмкөл ауылы Қытаймен шекарада жатқан Шалғай елді мекен. Мұнда 1500-нан астам халық тұрады. Асыл тұқымды ірі қара өсірумен айналысатын шаруашылық жетекшісі Қадылбек Ахмадиев балапан бағдарламасына қатысуды жөн санапты. Сөйтіп бас аяқ жарты жылдың ішінде әдемі балабақша тұрғызды. Жаңадан ашылған балабақшада ауылдың 50 баласы орналасқан. Мұнда қаладағыдан еш кем емес жағдай жасалған. Тәлім тәрбие тәсілдерінде де өзіндік ерекшелік бар екен.
ұлттық салт-дәстүрлерге баса мән береміз дейді тәрбиешілер. Шалғай Тарбағатай тауының баурайында жатсақ та, бізге осы мемлекеттің осынша қолдауыменен іші мынандай әдемі жарық, осындай бақытты балалар бүгін осы мекеменің ашылуына куә болып жатырмыз. Мемлекетіміз өсе берсін, өркендей берсін. Ғимарат салып тер төккен Қадылбек міндетінен құтылды. Өйткені балабақша қызметкерлерінің жалақысы мен коммуналдық шығындарды мемлекет өз мойнына алып отыр. Ауылдың 22 тұрғыны осы мекемеге жұмысқа тұрыпты. Мақсатымыз сол ірі қарамызды енді сүт бағытына айналсақ, біздің қазір ет бағытындағы малдар. Енді өзіміз қамтамасыз етіп, мына балабақшамызды сүтпен, етпен осы өзіміздің өнімен қамтамасыз етсек дейміз. Көп ұзамай бұл балабақша балғындары айран мен қымыз ішіп, құрт пен ірімшік жейтін болады. Мұндай ерекшелікті естіген кейбір қала тұрғындары да балалары үшін ауылға көшіп келіп жатыр екен. Жекеменшік мемлекеттік әріптестіктің арқасында 10 балабақша пайдалануға берілді. Биылғы жылы біз қазір 5 балабақшаны осы мемлекеттік жекеменшік әріптестіктің арқасында береміз деп жоспарлап отырмыз. Жалпы ауданымыз бойынша мектепке дейінгі балдарды балабақшамен қамту қазіргі таңда 98% орындалып отыр. Аудан басшылығы алдағы уақытта білім сапасын арттыру мақсатында мектеп жанындағы шағын орталықтағы бүлдіршіндерді толық балабақшаларға ауыстыруды көздеп отыр. Болат Көгенайұлы Анатолий Тернов, Шығыс Қазақстан облысы Тарбағатай ауданынан. Менің Қазақстаным пойызы Сыр өңірінің Арал қаласына жетті. Әлеуметтік шараның Қазақстан халқы ассамблеясы жылына орайластырылғаны мәлім. Осы акция аясында түрлі саланың мамандары теңіз жағалауындағы тұрғындармен кездесіп кеңес берді. Еліміздің өнерлі жұлдыздары да аралдықтарға мерекелік көңіл күй сыйлады. Аралдықтар менің Қазақстаным пойызын барынша сән салтанатымен күтіп алды. Ізгі дәстүрмен дәмі сұнып, ізеттілік білдірді. Мерейлі думан ауылдың алты ауызмен әрленіп, меймандар төрге озды. Қош келдің нұрдың көші аралыма, қадырдай қазақ елін аралаған. Ассамблеяның құндылықтарын, ассамблеяның тарихын халыққа жеткізу. Бұл халыққа жеткізу деген біз дәріс оқимыз, біз семинар тренинг өткіземіз. Халықпен кездесеміз, халықтың сұрақтарына жауап береміз. Өлкені тану мұражайдан басталады. Аралдың қилы тағдыры өткенімен бүгіннен сыр тартқан көне жәдігерлер қонақтардың қызығушылығын тудырды. 20 дәрігер емханада тұрғындардың денсаулығын зерделеді. Еліміздің ғылыми зерттеу орталықтары мен институттарының білікті мамандары жергілікті дәрігерлермен тәжірибе алмасты. Өңірлерді аралап, орта және кіші буындағы қалаларды барып, сол жерде балалар бар, науқастар бар, жересектер бар, соны қабылдап, қолымыздан келгенше көмегімізді көрсетіп, нұсқауларымызды беріп, сөйтіп науқастар қарап жатырмыз. Бүгінде мемлекет тарапынан шағын бизнеске қолдау көп. Теңіз оралғалы, ата кәсіпке ден қойған аралдықтар инновацияға да икемделе бастаған. Балық зауыттарының құрылғыларын соңғы үлгімен жаңғырту уақыт талабы. Өзіміз барынша арыз шағымдар болса, соларды қарастырып, өтініш болса, оларды да қарастырып, тиісті мекемелерге жеткізіп, шешімін күттірмейтін мәселелердің барлығын шешуге тырысып жатырмыз. Сондай ақ мамандар әлеуметтің де әлеуетін бағамдады. Аудандағы игі істердің куәсі болып, барлық саланың даму деңгейін саралады. Нұрлан Жақпек, Қанат Еңсебаев, Руслан Айтманбетов, Қызылорда облысы. Кәсіби фотосуретші болу ұлы өнер. Павлодарда осы салаға бар ғұмырын арнаған фотосуретші Едіге Ниязовтың көрмесі өтті. Дарынды фотосуретші көзі тірісінде бірқатар Еуропа мемлекеттерінде өзінің жеке көрмелерін өткізіп, қазақтың атын әлемге танытқан. Павлодарда ашылған көрмеге фотосуретшінің ең үздік деген туындылары қойылып, келушілердің назарына ұсынылды. Едіге Ниязов Павлодар өңірінен шыққан алғашқы фотосуретшілердің бірі. Оның жасаған жұмыстары әлі күнге дейін Америка құрама штаттары, Ресей, Франция, Германия мемлекеттерінің жеке қорында сақтаулы тұр. Осы облыстық білім мұражайында оның бірнеше көрмесі болды. Ол көрмелерді де біз қатысып көрдік, араластық. Міне қазір осы облыстық білім өнер мұражайында 90-нан аса фотосуреттері қойылған. Әріптестері өнер иесі еңбек жолында өз ісін мейлінше жақсы көргендігін айтады. Бойындағы ерекше қасиеттің арқасында талай шәкірт дайындап, өзінің жеке мектебін қалыптастыра білген. Оның артында көп істеген жұмыстары қалды, фотопейзаж, фотопортреттер, табиғат көріністерін. Біздің көркем Баянауыл жаққа барып көп суреттер түсірген
белгілі болғасын, Ресейде группа кино деген, сол группаны фото суреттерге де түсірген. Едіген Язып кезінде Павлодар өңірінің ең әсем жерлерін аралап суретке түсірген. Бүгінгі көрмеден мысалға Павлодар облысының Швейцариясы саналатын Баянауыл жерінің сұлу табиғатының бейнелерін кездестіруге болады. Әсіресе мына құпия тастардың суреті кімді болсын қызықтырмай қоймас. Едіген Язовтың жұмыстарының әрбірі асқан шеберлікпен орындалған. Мұндағы әрбір туындыдан адамдардың көңіл күйі мен өмірдегі ерекше сәттерін байқауға болады. Ерхан Тәткен, Арман Якубов, Алексей Мельницкий, Павлодардан. Семейдегі ұлттық ұланға қарасты 55-11 әскери бөлімінің сарбаздары бейбіт күнде жасаған ерліктері үшін марапатталды. Қоғамдық тәртіпті күзету кезінде түрлі оқиғаларға тап болатын жауынгерлер қашанда адамдардың қауіпсіздігін естен шығарған емес. Аға лейтенант Евгений Шабуловскийдің тобы 9 қабатты үйді қызыл жалынға оранудан аман сақтап қалса, келесі патрульдік топ Ертіс өзеніне батып бара жатқан жас қызды құтқарып қалған. Оларға құрмет грамоталары мен алғыс хаттар табысталды. Сержант Ерзат Қошев, ефрейтор Ернар Лұқпанов және қатардағы жауынгер Елдос Амангелді сені енді ғана сүгіле бастаған Ертіс өзеніне еш ойланбастан сүңгіп кетіп суға кетіп бара жатқан жанды жағаға алып шыққан. Ес-түсінен айырылған қызды жедел жәрдемнің келуін күтпей-ақ ауруханаға жеткізіпті. Қызды аман есен алып шығу керек болды. Ескі суға түстік, қызды ішінен судан алып шықтық. Қыз тұншығып жатыр екен уже. Мен өзімді ерлік істедім деп ойламаймын. Менің орнымда әрбір ұлттық ұланның сарбазы осы мен сияқты істейтін еді деп ойлаймын. Әзірге осы, келесі жүздескенше.